күйеуім құдашаға ессіз ғашық достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар өмірдің жолында атал дос кезіксе онда құдайдың бағы ал амал дос кезіксе сорыңды қайнатады ондайлардың кесірінен тақыр кедеге айналып немесе айрандай ұйып отырған отбасынан айырылып қалуың мүмкін күйеуім екеуміздің жолымызға достың екінші түрі кезіккен еді бірақ бізді бір алла сақтап қалды дейді келіншек біз мектеп бітірер жыл кеңестің келмеске кеткен тұсымен тұспа тұс келді халық қиналып нәпақа табудың жолында жармасқан шақ мектеп бітірген соң оқуға түсе алмадым бірнеше мәрте оқталып көрдім бірақ онымнан түк шықпады содан кейін тігіншілік курсты тәмамдап тігін цехына жұмысқа тұрдым соның арқасында ақшадан қиындық көрген жоқпын бастығым жақсы кісі еді менің тап тұйнақтай тігісімді көріп тапсырысты еселеп беріп отыратын бұл уақытта өзіммен қатар қыздардың біразы тұрмысқа шығып балалы болып үлгерген жұмыста бірге істейтін апай қызау жұмыс істеп жүре берсең отырып қаласың жігітім жоқ десең мен туыс ініммен таныстырайын деп қыр соңымнан қалмады бұрынғының адамы ғой таныстырған жігітімен менің мінезім жараса кетті ойлағанымыз бір жерден шығады көбіне үнсіз түсінеміз содан көп созбай үй болуға бекіндік рахымжанның ата анасы ауылда тұратын сондықтан екеуміз қалада пәтер жалдап тұрдық әрине алғашында бір жылда қиындық атаулы бізде айналып өтіп жатқандай қабылдадық қасыңда жаныңды түсінетін адам болғандықтан да шығар көп нәрсені жеңіл қабылдайды екенсің бар мәселе тұңғышымды босанғаннан кейін басталды сүтке жарыта алмадым қосымша тамақ алу керек ал оған күйеуімнің айлығы жетпейді пәтерақы бар күнделікті азық түлікке де қыруар қаражат кетті кейде қу жетіспеушіліктің кесірінен азам келіп жылап алатынмын балаңды мен бақ берейін сен алаңдамай жұмыс істе дей салатын ене болмады оны тастап кетудің ретін таппай бір жыл арпалыстым ақырында енемнің тігін машинасын сұрап алып үйге тапсырыс қабылдай бастадым баста көрші қолаңның көйлегін жеңіл желпі дүниелерін тігіп сата бастадым әйтеуір күнделікті айран сүтімізді алып аузымыз аққа тиіп жанымыз кіріп қалды кейін бір танысым базарға қап тігіп сат ондайда қуана қуана алады деп кеңес берді кәдімгі ұн шекер салатын қаптарды тігіп базардағы сатушыларға апарып өткізіп жүрдім бұл кезде рақымның да айлығы өсіп қызметте әжептер көтеріліп қалған еді бір күні қап тігуден де жалықтым көршілерім перде тігіп беруімді өтінген қарасам перде тігуден табыс деген әжептеуір түседі екен, әжепте екен. ойланбай осы салаға бет бұрып кеттім менің қиялымнан шыққан перделерді небір бай бақуатты әйелдер көздері жайнап тұрып сатып алатын тапсырыстың астында қалдым десем де болады ісменгерлігімнің арқасында айналдырған екі үш жылдың ішінде қоңданып шыға келдік үй сатып алдық одан көлікті болдық арада өткен бірер жылда басымызда көбейіп үш балалы болдық бұл кезде рақымның да мен танымайтын достары көбеген. әсіресе бірге оқыған сыныптастары келсе көңілім нілдей бұсылып сала беретін себебі бәрі дерлік оқымаған дұрыс тәрбие көрмеген не тұрақты жұмысы жоқ біреулер еді ақшалары бар ма жоқ ба қарамайды топырлап алып келіп ішімдікті сүтше сіміріп отырады олар рақымды өз қатарларына қосып алғысы келіп біздің үйге жиі келгіштеп кетті баста үндемедім ойларына келгенін жасап болған соң біздің үйге жиналады түн жарымында тұрып ет асып беремін артынан ішімдікті жәшіктеп шеді. мені ұйықтап қалды деп ойлап түн ауғанға қай әйелмен қалай жатқанын баяндап қарқ қарқ күліп есіріп әнге басатын айналадағы көршілерден де ұялмайтын солардың арқасында да мен де күйеуімнін түнгі жорықтарына қанық болдым қаным басыма шауып қатты ашулансам да ішіп алған адаммен жағаласып абырой табасың ба ертесіне дейін әзер шыдап досымақтарын кеткен соң екеуміз айғайласатынбыз ішіп алып түнгі хикаяларының нәшін келтіріп мақтанғанын өлсе мойындар ма қып шығады өлсе де мойындамайды бұрын аузынан татып алмайтын ол бірте бірте ащы суды жанына серік ете бастады желдің қайдан соғып жатқанын білем бір күні шыдамның шегіне жетті түнгі он екіде қазанға ет сал балалармен бара жатырмын деп хабарласқан сабырымды ақылға жеңдіріп айтқанын істеп қойдым бір кезде сау етіп кіріп келді арасында мен танымайтын екі әйел бар үйіме жын ойнақ жасамақшы ғой асықпай тамағымды бердім бір кезде ішіп алған досының көңілі айнып үйімді бұлғап тастады жиіркеніп тұрсам да әлгіні тазаладым сөйтсем стол басында отырған екі әйелдің бірі бізді жақтырмай тұрсың ба неге үйіңді сүртіп кеттің кел шайыңды құй деп бұйырып тұр осы кезде волканша атылдым әлгілерді үйден қуып шықтым сен менің достарыммен араласқанымды қаламайсың деп рақымжан маған мүлдем сөйлемей қойды мен оған дос дегеннің ондай болмайтынын айтып түсіндіре алмадым уақыты келгенде түсінер дегем сөйтсем әлгі үйден қуылған достары бір саусақтарын ішіне бүгіп кетіпті ғой арада аз уақыт өтпей күйеуімді қатарларына қайта қосып алды күйеуім күрт өзгерді түнімен дөңбекшіп шығады оның әр қимылын сезіп жатқан менің де ұйқым қашады ашылып сөйлеспейді әңгімеге шақырсам сылтау айтып құтылады балаларға да суық төсекті де ұмыттық бірдеңе десең қорс ете де қалады сырттағы дәретханаға барып сөйлесіп жасырын сөйлесіп жатқанының үстінен түстім ішкен күні үйге қонбайды сылтау айтып шығып кетеді осындай ит өмірмен үш жыл өтті шыдамым таусылғанмен ажырасайық дедім не оған көнбейді құрысын еріме емес екі босағама сенейін деп ішім қанша қан жылап тұрсам да шыдадым ақырында ішіп алған бір күні күйеуім ішіндегі сырының бәрін айтты біздің отбасымызды ойрандағысы келген кластастары екен байдан қайтқан біреуінің құдашасымен таныстырып табыстырыпты сөйтіп арада үлкен махаббат туындағанын білдім сүйіп қалдым оны кеш жолыққан махаббатым ғой дегенде жүрегім қарс айрылғаннан сөзбен айтып жеткізе алмаймын ақыры бізді ажырастыруға дейін жеткізген әлгі оңбаған құдаша бұрынғы күйеуіне қайта қосылыпты осылайша отбасымыз керуден аман қалды ал әлгі табыстырғыш дос мақтарды сол күйі есігімнен де сығаламайтындай қылып қойдым алла қанша сынақ берсе де қасқая қарсы тұрып жеңе білген адамға өз сыйын дайындап қояды екен қазір күйеуім мен десе ішкен асын жерге қояды төбесіне көтеріп айтқанымды екі етпейді бірақ біреуге ор қазып ерлі зайыптылардың арасына от тастағанның оңғанын көрмедім достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар сіздер бұл арқылы қазақша контенттің көп болуына үлестеріңізді қосасыздар бүгінгі айтар хабарламам ютубтан табыс тапқыңыз келсе менің инстаграм парақшама жазыңыздар курстың бағасы өте қол жетімді. ютубтың барлық құпиясын айтатын боламын барлықтарыңызға рахмет